Добрый день, дорогие зрители. Хотелось бы вас от лица юридической клиники Федерации профсоюзов Республики Казахстан поздравить с праздником, Днем защитника Отечества, 7 мая, да, в преддверии таких величайших праздников, как 9 мая. Наша юрклиника представляет вашему вниманию очередной эфир. Профсоюз является одной из основных организаций, которая осуществляет общественный контроль за соблюдением социально-трудовых прав и интересов работников, оказывает им правовую поддержку. Таким образом, Федерация профсоюзов совместно с социальными партнерами проводит значительную, колоссальную работу и по защите прав работников, в процессе которой результатом работы которой являются поправки в Трудовой кодекс и другие законодательные акты, то есть для пользы трудящихся казахстанцев. Юридическая клиника открыта Федерацией профсоюзов во всех регионах нашей республики. На площадке юридических клиник оказывается бесплатное юридическое, квалифицированное, консультационное сопровождение в госорганах, судебных органах, да, и по вопросам труда и социальной защиты членов профсоюза. И о том, как защищаются права трудящихся в Кызылординской области, сегодня вам расскажет заместитель председателя профсоюзного центра Кызылординского территориального профсоюзного центра региона Кызылорда, да, это Марат Байымбетов. Канал көрермендері, бәрімізге ол белгілі нәрсе, қай формация болсын, қай заман болсын, заң үстемділігі әрқашанда ол жоғарғы тұрады, және оның әділеттік шешім қабылдануына ол кепіл болып табылады. Осы орайда бүгін қоғамда әрине жұмыс беруші мен жұмысшылардың арасындағы азаматтардың құқықтық сауаттылығына да көптеген мәселелер туындап жататын да бар. Себебі көп жерде болатын әлеуметтік шиеленістер, сонымен қатар өзара келіспеушіліктер, бұл әрине бұл заңның өзінің сауаттылығының, құқықтың сауатсыздығынан орын алып жатады. Енді осы жерде әрине осы жанжалдардың алдын алу, барлық осындай келеңсіздіктердің ортақ бір шешім қабылдануына бірден бір табылатын қоғамдық ұйымы ол кәсіподақтар. Бүгінгі күні кәсіподақтар тарапынан, яғни кәсіподақтар федерациясы негізгі әлеуметтік әріптестерін бірлесе отыра, жұмысшылардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға, олардың құқықтарын қорғалуына көптеген қазір бүгінгі күні жұмыс жасап келе жатыр. Соның нәтижесінде осы бүгінге дейін көптеген біздің еңбек кодексімізге, басқа да норматив актілеріне өзгерістер енгізіліп, бүгінгі күні практика жүзінде ол қолданып келеді. Енді осы жерде айта кететін болсақ, біз Қызылорда облыстық кәсіподақ орталық тарапынан да кәсіподақ федерацияның бастамасымен арнайы заң клиникасын 21 жылдан бастап ашылып жұмыс жасалып келе жатыр. Енді сол заң клиникасы негізі оның мақсаты кәсіподақ мүшелерінің еңбек заңнамасы мәселелері бойынша тегін заңгерлік кеңес беру және қажетті жағдайда жұмыс адамының құқығын қорғау мақсатында тиісті құзырлы органдары мен өкілетті органдар өкілетті ретінде құқықтық жетекшілік жасап келеміз. Заң клиникасының филиалын жұмыс істеу үшін білікті заңгерлер, консультанттар, медиаторлар, психиатрлар, білім беру жүйелеріне, мемлекеттік құрылымдарда, заң компаниялары мен қоғамдық ұйымдарында қызмет еткен үлкен теориялық және практикалық тәжірибесі бар азаматтарды, мамандарды біз осыған тартып келеміз. Бүгінгі таңға келетін болсақ, осы заң клиникасында жыл басынан бері 83 азамат өз түрлі сұрақтарымен бізге жүгінген болатын түгін. Соның негізгі оң шешім кеңес беріліп,
оң шешім қабылданып жатқан жағдайымыз да бар. Енді осы жерде бір тағы практикалық жүзінде тағы тоқтап кеткім келеді. Бізде біздің облыс өзі аграрлық болғанмен де, бірақ бізде мұнай компанияларда жұмыс атқарып келеді. Енді мұнай компаниялар болғаннан кейін, әрине бұл жерде бұл енді арада осындай бір жағы бір екі арада жұмыс берушімен және жұмысшылардың арасындағы өздерінің жағы өздерінің талаптарына сәйкес көптеген түсінбеушіліктер болып, осы біз кәсіподақ орталығы тарапынан, осы заң клиникасы тарапынан біз бірнеше марта жұмыс жасап келеміз. Енді осы жерде бір практикалық бір мысал ретінде айта кететін болсақ, Қызылорда облысында Қуат мұнай компаниясы жұмыс атқарып келеді. Әрине бұл енді облыс деңгейінде бұл орта деңгейде кәсіпорын болып есептеледі. 260 адамдай жұмыс жасайды ол компанияда. Сонымен қатар 2018 жылдары кәсіподақ, локалды кәсіподақ ретінде құрылды. Содан бері кәсіподақ өте тиімді жұмыс істеп келе жатыр деп мен айтуымды толық айта аламын. Себебі бүгінгі күні соңғы 2 жылдан бері осы кәсіподақтың қабылданған ұжымдық шартына сәйкес талаптардың орындалуы жөнінде жұмыс берушімен және жұмысшылар арасында көптеген сұрақтар туындады. Мысалға, осы жерде бір айта кететін болса, көптеген кездесетін мынау тараптардың мынау ұжымдық шарттың орындалмауы орын алып жатады. Енді нақты айтатын болсақ, осы 22 жылдан бастап сол жоғарыда аталған кәсіпорынның басшылары ұжымдық шартта белгіленген міндеттемесін орындауына түрлі себептермен бас тартқан. Яғни айтсам, сол ұжымдық шартта 8-7 деген бабына сәйкес компания мен жұмысшылардың ұжымы арасында ұжымдық шарт қабылданып, жұмыс берушінің келісімдерін немесе актісінде белгіленген тәртіппен жұмыс беруші төлейтін жалақының Қазақстан Республикасы нормативтік құқықтық актілеріне тиісті кезең белгіленген инфляциялық деңгейі негізінде индекстелеу қамтиды. Соның 21 жылы компания қаржылық жағдайын ескере отырып, сол ұжымдық шартта нақты өздері айтылып, екі жақтың келісімімен ол сол айтылып кеткен. Яғни компания қаржы жағдай жақсарған жағдайда жылдың аяғында сыйақы ретінде компания толық мөлшерінде төленетін жөнінде. Бірақ өкінішке орай, сол 22 жылдың қорытындысы бойынша компанияның экономикалық жағдайы нашарлағандығы, мұнайдың өнімі күрт түсіп кеткендігі жөнінде алға басып, соның себебінен бұл ұжымдық шартта белгіленген нәрсені төлемей. Бірақ дегенмен компания локалды кәсіподақ тарапынан енді күнделікті өздері сол жұмыс атқарып жатқаннан кейін бұл жұмыс беруші уәжіне келіспей келісім комиссиясында екі тараптар бұл мәселені талқыланады. Бұл келісім комиссиясында әрине кәсіподақ орталығында үшінші тұлға ретінде тәуелсіз эксперт ретінде біз өзімізде қатысып, осы жерге компанияның негізгі екені жөнінде біз өзіміз дәлелдеп шыққан болдық. Бірақ өкінішке орай сол келісім комиссиясында бұл бір жақты шешім қабылданбай сотқа жүгінуге тура келді. Сот негізінде бұны жан-жақты қаралып, тиісті дәлелдемелер жинақталып, өзімізде локал кәсіподақ тарапынан да өз дәлелдемелерімізді жинақтап берген болатынбыз. Өкінішке орай, бірінші деңгейде қалалық сот бұл біздің барлық келтірген дәлелдемелерімізді және басқа уәждерімізді қабылдамай, бұл талабымызды негізсіз деп талабымызды қанағаттансыз қалдырды. Бұл жерде айта кету керек, компанияның басшылары экономикалық жағдай нашарлауына байланысты және мұнайның
мұнайдың бүгінгі күні алып жатқан деңгейі түсіп кетуінің алға тартуы негізсіз болғандығы себебі сол сотта арнайы өз ұйғарыммен тиісті құзырлы органдарынан сол компания экономикалық жағдайын жөнінде сұратуы бойынша бұл жерде нақты олар бізге есебін берді. Яғни берген есебінде компания 20-ші жылдан көрі 21 жылы пайдасы 10 еселенген. Сөйте тұра сот локалдық кәсіподақтың талабын қанағат қалдырды. Осы жерде локалдық кәсіподақпен бірлесе, орталығы бірлесе отыра, локалдық кәсіподақпен бірлесіп, біз апелляциялық шағым келтірген болатын тұрмыз облыстық апелляциялық сотына. Сөйтіп, апелляциялық осы бір жан-жақта қаралып, өзіміздің келтірілген барлық дәлелдемелерімізді таразға салып, сарапталып, сөйтіп 31 наурыз күні облыстық азаматтық алқалық мәжілісінде біздің берген апелляциялық шағымымызды толығымен қанағаттандырды. Яғни бұл жерде компанияның сол жылдары толық экономикалық жағдайы 10 еселенген пайдамен шыққандығы және оны экономикалық жағдайы нашарламау жөнінде ол дәлелдемесінің назарға алынып, сөйтіп осындай әділ шешім қабылданды. Енді бүгінгі таңға сол шешім негізінде, сол локал кәсіподақпен және осы кәсіподақ орталығымен бірлесе отыра жұмыс берушімен ары қарай келісу жұмыстарын жүргізу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді осы жерде мен айтқым келгені себебі қандай да болмасын заң ол өз үстемдігін алады. Бұл жерде мен мысалы тоқтап отқаным бұл заңның үстемділігі және кәсіподақ көшбасшыларының өздерінің қайсарлы қайтпастығының арқасында заң жүзінде өздерінің құқықтарын қорғап жатыр. Бұндай әрине біз мысалы айта беретін болсақ, көптеген практикаларымызда бар бұндай. Бұл жұмыс әрқашан осы заң клиникасының назарынан тыс қалмайды. Бүгін өзінде 4-5 осындай азаматтар бізге жүгініп, оның кәсіподақ мүшелікте жоқтар да бар. Бұл дегеніміз осы кәсіподақтардың осы еңбек адам құқығын қорғауда бүгінгі күнде өзінің рөлі артып келатқанын өзі дәлелдейді. Сондықтан әрқашан кәсіподақтар еңбек адамның құқығын қорғауында алдыңғы сапта деп айтуға болады.